бүгінгі сабақта біз айналмалы қозғалысты қарастыру үшін келесідей бір бейнематериалды қарастырамыз ол бейнематериалдың толық нұсқасын сіздер осы экранда көрсетілген сілтемеге кіру арқылы қарап шықсаңыздар болады яғни ол бейнематериалда ұлыбританиядағы Channel 5, яғни бесінші канал деп аталатын телеарна түсірген біз сол бейнематериалдан қысқаша үзінді көрсетеміз яғни бұл бейнематериалда бізде көріп отырған жүргізуші осының алдында тұрған тұзақ тәрізді бөгетті айналып өткісі келеді біз енді осы бейнематериалға байланысты екі нәрсені анықтауымыз керек біріншіден машина осы тұзақты толық бір рет айналып өту үшін қажет болатын ең минималды жылдамдығын анықтаймыз екіншіден осы машинамыз тұзақ бойымен айналмалы қозғалыс жасау барысындағы оның шынайы жылдамдығының қаншаға тең болатындығын анықтауымыз керек енді біз бейнематериалды көруді бастайтын болсақ машинамыз жылдамдығын арттырып келе жатыр және де оның жылдамдығы 40 миль сағатын көрсетіп тұр және де ол осындай жылдамдығын арттыра отырып тағы да үдеу қоса отырып осы айналмалы тұзақ тәрізді денені сәтті түрде қозғалып бір айналым жасап шықты енді біз келесі сабақта яғни келесі бейнематериалда толығырақ айтып кеткенімдей осы машина тұзақ бойымен айналу үшін қажетті ең минималды жылдамдығы қаншаға тең болу керек соны анықтаймыз және де біз секундомердің көмегімен осы дене бір рет айналу үшін қанша уақыт жұмсады соны біле отырып осы машинаның нақты қандай жылдамдықпен осы тұзақта айналып өткендігін қарастыратын боламыз